Бәріңе сәлем достар, сіздермен бірге мен Ернар. Енді достар, бүгін мен сіздерге менің каналымда неге 2 апта бойы видео шықпағанын айтатын боламын. Ендеше кеттік видеоға. Достар, мінекей біз деген енді келдік енді видеомызға. Не өтіп, короче, енді видео түсіріп ұмытып қалыппын енді. Достар, енді короче видео түсіріп ұмытып қалыппын дегенде, так. Енді видео неге 2 апта бойы шықпады, енді сол үшін мен сіздерге енді айтып кетейін. Так. Так, не айтсам болады екен? Так, лучше еріндім, жоқ, оны айтуға болмайды. Ауырып қалдым десем бе екен? Бірақ ұзақ ауырмайтын шығармын, баяғыдан бері ауырып жүрмін ғой. Так, енді не айтсам болады? Не айтсам болады екен? Компьютерім жасамай алды деймін ба? Жоқ, бәрі біледі ғой. Так, не айтсам болады екен? Айтпақшы, ораза екен ғой. Шындықты айтайық. Енді достар, енді ораза болғандықтан мен сіздерге барлық шындықты айтатын боламын. Енді мен осы уақыт бойы, 2 апта бойы мен бостан бос жүрген жоқпын. Сабағымды оқыдым, 4-ке шықтым. Және де екінші канал аштым. Ол екінші каналда уже 3 видео шығып үлгерді. Оны тек қана бір бала береді. Бір бала біледі, ол менің каналым екенін, ол мынау. Енді достар, көрсеткендей, так, мені сол танып қойды енді. Так, енді менің екінші каналым жайлы қысқаша әңгіме айтып кетейік. Менің екінші каналым Рози деп аталады. Ол канал Майнкрафт жанрына арналған. Және мен KZ деп клан аштым енді. Кім Майнкрафт ойнайды, қанша подписчик болса да, мейлі 1000 болса да, 0 болса да, әйтеуір микрофондарыңыз және дискордтарыңыз болса, пойдет ғой. Сосын бірге видварс бір нәрсе түсіреміз, әйтеуір қатырамыз, сөйтеміз енді. Ол каналда қазір 33 па сондай подписчик, енді бәріміз кіріп қолдап жазылып кетейік. Мен вообще, так, мен каналым Ернар Гизетте 1700 подписчик болды, өте көп рахмет. Бірақ та мен соңғы видеоны, так, 10 мамырда салдым, қазір 24-і. Бірақ бұл видео 25-і ма, қашан шығады екен? Білмеймін, әйтеуір шығады ғой. Так, енді достар, екінші каналыма жазылып кетейік. Так, енді ол канал өте керемет енді. Әйтеуір монтажды, әйтеуір превью, бәрін оформление ұнаса, мінекей осы жерде көре аласыздар. Бәрі ұнаса, жазылып кетейік. Ну, короче, өте керемет канал. Енді достар, Ернар Гизеттен де видео салып тұруға тырысатын боламын. Және де мен сіздерге әлі, достар, әлі біздің каналда конкурс жалғасып жатыр. Егер де сол конкурсқа қатыспасаңыздар, сол конкурсқа қатысып 2000 теңге ұта аласыздар. 2000 теңге ұта алмасаңыздар, 1000 теңге ұтасыздар. 1000 теңге ұтпасаңыздар, 500 теңге ұтасыздар. Әйтеуір 3500 теңге енді әйтеуір ұта аласыздар, короче. Сондықтан сол мына, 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 өйскен мына, мынау. Дәл осы видеоға кіріп, шарттарын орындап конкурсқа қатысыңыздар. Әлі конкурс аяқталған жоқ, 2000 подписчик те бітеді. Ал қазір бізде 1700, яғни әлі 300 подписчик бар, соған қатысып кетейік. Сіздерде әлі шанс бар. Сондықтан, короче, қатысамыз. Давайте, сендермен болған мен Ернар. Алдағы уақытта топ контент шығады, жаңа видеолар. Давайте, короче.